Жалғастырамыз. Үйіміз құлап, үйінді астында қаламыз ба деп қорқамыз. Алматыда таулы аймақта тұратын тұрғындар бірнеше жылдан бері топырақтың сырғып бара жатқанына қапалы. Соның кесірінен баспананың коммуналдық желілері зақымдалып, тіпті шатырдан су ағып жатыр дейді. Тау құлай бастады. Мына таудың жағалауында тұрып жатқан заборлардың бәрі жыртылып құлай бастады. 2020 жылы 1,5 метрге, 2021 жылы 7 метрге, 2022 жылы 2 метрге құлады. Оның бәрінің дәлелдері бар. 2019 жылдан бері сырғыған топырақтың зардабын тартып отырғандар бір күні үйіміз құлай ма деп қауіптенеді. Ал таудың төменгі жағындағы үйлер де қазір үрейдің үстінде дейді тұрғындар. Себебі беріктікті сақтайтын тастар төмен құлап, темірлер ара-арасынан ажырап жатыр екен. Ал медиа ауданның әкімі болса, сараптамадан кейін барлығы белгілі болады деді. Былтырдан бері бір жекеменшік компания келіп, экспертизасын өткізген. Сол экспертизасының қорытындысы бойынша еш қауіп жоқ. Бірақ бұлар бұл жаңада берілген жауапқа толық шешіміне жаңағыдай сенім білдірмегендіктен қосымша тағы да казнес арқылы, ДВГ арқылы және антикорттың бастауымен қазір қосымша тағы да экспертиза жүргізіп жатыр.